Ал балабақшалар мен білім беру мекемелерінде жаңа жылдық шараларға шектеу қойылғалы бері ақылы аяз атаны үйлеріне шақыратындар көбейген. Содан болар қазір мұндай қызмет ұсынушыларға кезек төгіп, бағада қымбат. Аяз ата ақшақардың 20 минутты құттықтап шығуы 15 мың теңгеден басталады екен. Карантиндік шараларға байланысты балалар биыл да жаңашылық шарадан қағылды дегенмен ата-аналар үйлеріне аяз ата мен ақшақарды жалдап көңілдерін аулауда. Ал мұндайды қалтасы көтермейтіндер орталық алаңдағы шыршаны қызықтап фотоға түсумен шектелді. Көңілсіз өте жаман болды, маған ұнамады. Бұрынғы кезде жақсы болды. Да, было, но был чай пить. Только чай пить, то есть Дед Мороза не было? Нет, не было. Хочется, чтобы, ну, Дед Мороз и Снегурочка здесь были. Чтобы немного получше было Новый год этот. Без карантина. Что они никогда не болели. Балаларына ерекше шаттық сыйлағысы келетін ата-аналар үшін қазір жарнама сайтында аяз ата мен ақшақардың түр-түрі кездеседі. Олар қажет болса қалаған тіліңізде балаларыңызды құттықтап шығуға дайын. Бірақ мұндай ермек арзан емес. Үйіңізге тек 20 минутқа кіріп шыққан үшін ең кемі 15-20 мың теңге аралығында ақысын алады. Жалдамалы аяз атаның бірі Абзал Жамбыр. Биыл ол тапсырыстан қолы босамай жатқанын айтады. Аяз ата рөлін ойнау өте қызықты. Балдарға шоу программа бар, ойындар ойнатамыз. Және де заказ 15 мың теңгеден жарты сағатқа басталады, 30 минутқа. Кешкісін корпоративтерге солай жарты сағат, немесе 20 минут солай, 15 мың теңгеден басталады барлығы. Сенбі жексенбі күні заказдар көп. 31-і босамаймыз. Аяз ата қызметін ұсынушылар барлық карантиндік шараларды сақтауға тырысатынын айтады. Дегенмен тапсырыс берушілердің көбі бұған назар аудармайды дейді. Себебі олардан ПТР тесті мен екпе алғандарын растайтын паспортты талап еткен жан болмапты. Дина Сапарқызы, Информбюро. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.